Армысыздарга эн тикелей эфирде анығын айтқанда хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабулла. Бүгін біз жерге қатысты өзекті мәселелерді талқылайтын боламыз. Студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты, жер мәселелері жөніндегі комиссияның мүшесі Ақылбек Күрішбаев ағамыз. Қадірменді Ақылбек аға, студиямызға қош келдіңіз. Енді ең алғашқы сұрағым осы мемлекет басшысының президенттің тапсырмасы менен енді ең өзекті мәселенің біреуі мына жерді шетелдіктерге жалға беру, сату мәселесі барлығы енді нүктесі қойып шешілді. Енді ендігі мәселе жалпы осы мәселе мына ауыл шаруашылығы саласына инвестиция тартуға қалай әсер етуі мүмкін? Енді бұл жерде жерді сату бұл мына ауыл шаруашылығы саласының дамуының негізгі шарты емес. Мысалы, негізгі шарты емес, иә. Канада бұл жерде Канада мемлекетінде тек қана 10% жер сатылған. Австралияда тек қана 15%. Бірақ өздеріңіз білесіздер, қазір өте дамыған мемлекеттер. Әрине, әрине. Бұлардың құпиясы неде? Бұлардың құпиясы тиімді аграрлық саясатта. Мемлекеттің қолдау механизмі өте мықты мемлекеттерде. Бірақ әрине, егер де жер сатылатын болса, бұл инвестиция келеді. Бюджеттің кірісі көбейеді. Мысалы, мына Бразилия деген мемлекетте 2 миллион гектар егістік жер сатылып кетті. Шетелдің азаматтарына. Бразилияда. Бразилияда. Аргентинада 500 мың гектар. Боливия деген мемлекет, ол Латын Америка мемлекеті, бұл жерде де қазір жер шетелдіктерге сатылып жатыр. Бұлар енді бізге үлгі болатындай мемлекеттер емес екен. Иә, олар енді оларда мынандай бір соя жобасы деген проект бар. Иә. Бұл сол қытайлықтар, Қытайдың азаматтары, компаниялар сол инвестор болып бұл елдерге келіп жатыр. Басқа да маған елдерде алып жатыр. Ал енді мына Африканың көптеген мемлекеттері жерін қазір сатып рұқсат берді ауыл шаруашылығы жерлерін сатуға. Лаос, Шри-Ланка, Пакистан көптеген мемлекеттерде ондай рұқсат бар. Енді әрине бұл қазіргі таңда ол дұрыс оларға, олар үшін. Өйткені бюджеттің ақшасы келіп тұрады. Енді неге бір қарағанда өзі экономикасы өте әлсіз мемлекеттер сияқты болады. Оған қарағанда біздің жағдайымыз Аллаға шүкір дұрыстау, бірақ келген ақша, қаражат. Енді сондықтан ол мемлекеттің олар неге осылай істеп отыр? Өйткені олардың басшылары, мемлекеттердің басшылары қазіргі заман, қазіргі өз басқарып отырған кезеңді ойлап отыр. Қазіргі бюджетті, қазіргі жағдайды ойлап отыр. Ал енді бұл жерде президентіміздің шешімі бір болашақты ойлаған шешім. Дұрыс айтасыз. Өйткені мен өзім ойлаймын, менің пікірімше, біз қазір көптеген азаматтар әлі аяғына дейін түсінбей отырмыз бұл мәселені. Ал егер де бұны президенттің нақты бұл шешімнің маңыздылығын түсінетін болашақ болады. Біздің болашақ ұрпағымыз болады. Өйткені сөйтіп біз жағдай жасап отырмыз. Әйтпесе біздің де бюджетіміз асып барған қазір жақсы деуге болмайды. Өйткені өздеріңіз білесіздер, бюджетіміздің 31% бұл жаңа мемлекеттің қарызы. Бізді қарызалап отырмыз. Бірақ соған қарамай президентіміз нақты осындай шешім келіп отыр. Және өзіңіз айтқан Австралия сияқты мемлекеттер, иә, және Канада сияқты мемлекеттер. Солар мысалы қандай тағы да тетіктерді қолданып жатыр? Осы жерді сатпай ақ та сол жаңағы мемлекеттік құрылымдарын дамыту арқылы. Енді бұл жерде негізі ана Австралияда бір гектарға шаққанда $422 түседі екен инвестиция. Канадада $80. Бізде $1 жетпейді. Сонда 100-400 есе аз болып тұр ғой. Бұлардың тетігі, бұлардың жаңағы құпиясы, олар тұрақты жаңағы механизмі, мемлекеттік қолдау механизмі. Ол қандай механизм? Бірінші несие, ұзақ, арзан несие береді. Субсидиясы бізге қарағанда жоғары. Содан кейін кепілдендіру жүйесі жақсы дамыған. Өйткені қуаншылық болатын болса жаңағы міндетті түрде сақтандыру қоры бар, алып отырады. Сақтандыру қоры бар. Содан кейін ғылым жақсы дамыған, жақсы сорттар, жақсы технология. Осының бәрі міне сөйтіп жаңағы осындай жағдай болатын болса, жаңағы бизнес тұрақты жұмыс істейтін болса, әрине шетелдің инвесторлар келеді де ақшасын құяды. Содан кейін жаңағы өнімін сатып алады, әйтпесе қайта өңдейді. Осы бұлардың құпиялары. Жақсы. Енді мына ауыл шаруашылығы жерлерін өзіміздің азаматтарға сатуға да 5 жыл мораторий белгіленіп жатыр. Сондай ұсыныспен жер реформалары бойынша комиссия қазір шығып отыр ғой. Енді одан әрі қарай енді осы 5 жылда осы шоғырланған мәселенің барлығы шешіп үлгереміз бе? Ерек, егер де қысқаша айтатын болсақ, менің өз басым пікірім 5 жылда біз осы мәселенің бәрін шешіп үлгермейміз. Өйткені бірінші бұл мәселені мына екі бағыттан қарауымыз керек. Бірінші бағыт қоғам дайын болу керек. Қоғамда сенімділік пайда болу керек.
әділдік пайда болу керек. Коррупцияны жеңуіміз керек. Осы қысқа мерзімде біз осы мәселенің бәрін шеше аламыз ба? Сұрақ бар. Екіншіден, президентіміз қазір өте маңызды шешім қабылдады. Әкімдердің сайлау мәселесі. Бұл бір жүйелі мәселе. Нағыз мына ауылдарға демократия орнататын жаңа процестің басы деуге болады. Егер де халық өзі әкімді сайласа, әкім әділ жұмыс істейтін болса, халыққа жұмыс істейтін болса, одан кейін жаңа сол жерде тұрғындар, жергілікті тұрғындар әкім арқылы жаңа жерді қалай бөліп отырғанын соны бақылап отыратын болады. Соған біз тезірек келуіміз керек. Сонда бұл ашық процесс болады. Қазір оған біз қазір дайындалуымыз керек. Ал екінші жағы бар бұл мәселенің. Екінші жағы бұл жер қатынастар мәселелері соғылған мәселе көп бізде қазір. Өздеріңіз байқадыңыздар ғой, жер комиссиясы қандай мәселелер көтерді? Неше түрлі мәселелер көтерді? Дұрыс айтасыз. Шешілмеген көп мәселелер. Көп мәселе. Соның ішінде бір нәрсе айтқым келеді. Бұл жер кадастры деген бар. Дұрыс айтасыз. Жер кадастры деген бұл жердің бағасын анықтау. Иә. Оны біз 2003 жылы дайындағанбыз. Осыдан 18 жыл бұрын соң кадастр, жердің кадастры бізге дайындалды. Ал 18 жылдың ішінде инфляция қандай болды? Өздеріңіз білесіздер. Доллардың бағасы қаншаға өсті оны. Одан кейін мына ауыл шаруашылық дақылдардың бағасы өсті. Иә. Yeah. Біз сол ескі бағамен келетінбіз. Ал енді қазір салыстырып көретін болсақ, біздің жеріміздің ауыл шаруашылық жерлердің бағасы Ресейге қарағанда 3 есе төмендеп кеткен. Сату бағасы. Қырғызстанда да қалып қалғанбыз. Қырғызстанда 2 есе бізге қарағанда жоғары. Қымбат. Сондықтан біз оны жаңа кадастр істеуіміз керек қазір. Жаңа кадастр істеуіміз керек дейсіз. Бізде 108 миллион гектар ауыл шаруашылық мақсатында жерлеріміз бар. Бұл үлкен жұмыс қой. Бұл ұзақ процесс. Қымбат процесс. Сондықтан оның 5 жылдың ішінде үлгереміз оның бәрін істеп. Бұл жерде де күмән бар. Тек қана бір ақ мысал айтамын. Жақсы. Енді жердің көбісі мына латифундистердің қолында деген сөз осы қайда болсын айтылады осы әңгіме. Осы сол бір осы тәуелсіздік алған жылдардан бері айтылып келе жатыр осы әңгіме. Жалпы енді шынымен де осы латифундистердің әрекеттерін шектеу үшін не істеу керек, қандай бір тетіктер керек? Біріншіден мына жер көлемі ұсақ болса, ол да нашар, өйткені технология қолданбайды. Мына әсіресе оңтүстікте кішкене жаңа жерлердің размерлері ұсақ болатын болса, онда қиын болады. Бірақ үлкен жаңа ауқымды жерлер болатын болса, ол жерде де басқару қиын болады. Сондықтан латифундистар ол экономикалық тұрғыда бізге тиімсіз. Енді мынандай мәлімет бар. Мысалы, бізде 21 шаруашылық Қазақстанда. 21 шаруашылық. Ауыл шаруашылық жерлердің 5.5 миллион гектарын иеленіп отыр дейді. 84 шаруашылықтың жаңа алған жерлерінің көлемі 50 мың гектардан жоғары. Бұл деген сөз. Не деген сөз? Бұл сөз мына ертең бір қуаншылық болатын болса, жаңа осындай тиімсіз жағдайлар болатын болса, банкрот болады шаруашылықтар. Өздеріңіз көрдіңіздер ғой, алдында үш бізде агрохолдинг. Мына 30 солтүстікте не болды солар? Дұрыс айтасыз. Олар біраз оқиғалар болды. Сотталып кетті. Өйткені біраз ақшаларын сыртқа шығарған. Бұл да қауіпсіздік қой. Әрине. Еліміздің қауіпсіздігі қой. Сондықтан біз үлкен шаруашылықтарға баруымыз болмайды. Мына дамыған елдердің тәжірибесін қарайтын болсақ, оларда шектеп отырады. Бізде солай шектеуіміз керек. Енді мына президенттің тапсырмасы бойынша құрылған комиссияның қорытындысына келетін болсақ, бірінші қорытындысы біз мына әрбір ауданда мысалы болсын, аймақтарда әрбір сол жердің оптималды үйлесімді размерін таптық. Қанша болу керек солтүстікте, оңтүстікте, жаңа суармалы жерлерде. Содан кейін ол бірінші мәселе. Соған қарай қазір жер беріледі. Екінші мәселе ашық кадастр болатын болды. Енді бұл жерде мемлекеттің жері ғой. Иә. Мемлекеттің жері. Әрине. Халық білу керек қой. Қоғам білу керек. Кімнің қанша жері бар? Дұрыс айтасыз. Кім пайдаланып отыр? Қалай пайдаланып отырған жоқ па деп, сол ашық кадастр болу керек. Бұл да президенттің біздің берген тапсырмасы бойынша істелген нәрсе. Жалпы менің бұл жерде айтарым тағы да, мына комиссия құрылған өте дұрыс болды. Мен алдында елбасының тапсырмасы бойынша құрылған бірінші комиссияда мүше болған, мына жерде болдым. Бұл жерде басында бұл комиссияда жұмыс істеу деген оңай болған жоқ бізге. Өйткені әртүрлі пікірлер, қоғамның өкілдері неше түрлі. Өздерінің пікірін айтады. Әрине. Бір бірімен таласып. Әрине, пікір таласып болды. Шындыққа осыда келдік. Дұрыс. Бірақ кейін нағыз консенсусқа келдік. Қоғамдық
жаң келісім деген консенсус деген осы маңызды сол қоғамның консенсусына келіп отырмыз. Ал енді бұл мына президенттің берген тапсырмасы бойынша құрылған комиссиямыз бұл бізге бір сабақ болды бәрімізге. Өйткені бізге енді біздің қазақ атамызға ең үлкен күрделі мәселе бұл жер дауы мен жесір дауы дейді. Міне жер дауын біз осылай осы тәсілмен шештік. Айғайламай шуламай міне бір столдың басында шешілді. Сондықтан егер де біз бірге болатын болсақ, осы келісіммен қазақтың алатын қамалдарын алмайтын қамал болмайды. Содан кейін екінші бұл нені дәлелдейді? Бұл біз эволюциялық өзгерістер мүмкін деген сөз. Әбден мүмкін елімізде. Осылай бір-бірінен біртіндеп осындай керекті, қоғамға керекті нақты осындай өзгерістерді істеуге болады. Ол үшін тек қана бірге болуымыз керек, бір-біріміздің жаңа құлақ асуымыз керек сөздеріне. Сөзіне сонда өзгеріс болады. Ал енді бұған негізгі кепіл болып отырған президентіміз. Өйткені бұлардың бәрі президенттің жаңа өзінің бастамалық тапсырмасын істеген жұмыстар ғой. Сол кісі тапсырма беріп отыр ғой, комиссия құрылсын деп. Содан кейін комиссияға ашық болсын, жан жақты пікірлер айтылсын деп. Мысалы бәріміз өзіміздің пікірімізді айттық бізге ол комиссияның ішінде отырғанда. Әрбір азамат өзінің ойлаған пікірін, өзінің жүрегінен шыққан пікірді айтып отырды. Сондықтан бұл жерде ешқандай кедергі болған жоқ. Аяғында дауыс беріп шешім қабылдадық. Жақсы. Енді жаңа латифундистер мәселесін айтып қалдыңыз ғой. Жалпы жаңағы кадастрдың ашық болу керек деген мәселе. Соған енді үкіметке бір тапсырма ұсыныс ретінде жолдадыңыздар ма? Енді ол қашаннан бастап ол жүйе жүзеге асады? Жаңағы кімнің жері, кімде қанша жер бар, кімдер көп жерге ие болып отыр деген ақпарат қазір елдің бәрінде алаңдаулы ақпарат. Бұған байланысты қандай? Ұсыныс берілді. Иә. Оған дауыс бердік. Енді ұсыныс болғасын, бұл енді сол қоғамның ең бір өзекті мәселесінің бірі. Мен ойлаймын, бұл мәселе шешілу керек. Енді қазір бұл үкіметке барып талқыланды, сосын соңғы бұны қазіргі заң бойынша мына соңғы алғандар олардың өзінде жаңа ашық кадастр болады. Жаңадан алып жатқандарға. Біздің мақсатымыз бұрын қазір алғандардың бәрін. Енді біздің мақсатымыз бұрын алғандардың бәрін ашық. Сол мәселе сол жақта болып тұр ғой. Бұл жерде айтып тұрмын ғой, бұл жерде нағыз демократиялық бұл тәсіл. Тәсіл дұрыс айтасыз. Иә, жол ғой. Өйткені басқа елдерде осындай жолмен жұмыс істейді. Неге біз оны тығуымыз керек? Өйткені ол біреудің меншігі емес қой. Бұл мемлекеттің меншігі. Мемлекет беріп отыр ана жерді. Ал енді қоғам болғасын біз оны қарайтын мүддеміз бар. Әрине. Біз мүмкіншілігіміз болу керек ол жерде. Сондықтан мен ойлаймын, өте дұрыс шешім қабылдады. Соның арқасында қазір талай жерлер жаңағы көршілер қарап отырады. Кімнің қандай жері бар, неге игерді ме, ана игермей жатыр ма деп ертең әкімдерге айтып отыратын сол қасында көршілері болады. Бұл кәдімгі қоғамдық бақылау болады. Жалғыз ғарыштан емес, қасынан да тексереміз. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Енді мына жер қатынастарында жаңағы әділетсіздік көп деп жатамыз мысалға. Соған бір тәртіп орнату үшін қандай тағы да тетіктер іске асыруымыз керек? Енді жаңа айттым ғой, бірінші әділдік болу үшін сол комиссия оны басқарып отырған әкім бірінші әділ болу керек, халық өзі бақылап отыру керек жаңа ашық кадастр сияқты. Ал енді тағы да оған қосатын болсақ, бұл жерде біздің мақсатымыз мына халық дамыған елдердің де тәжірибесін қарауымыз керек. Әрине. Бұларда мына адами факторды азайтуымыз керек. Қалай болса да, қандай қоғам болса да, жаңа алтын көрсе періште жолдан таяп дегендей, сондықтан оған жеткізуіміз керек. Бұл бәрі цифрлық технология болу керек. Соған келе жатырмыз қазір. Заман өзі талап етіп отыр ғой. Ол ғарыштық технология. Бізде 272 миллион гектарымыз бар. 272 миллион гектар жеріміз бар. 108 миллион ауыл шаруашылығы жерлері бар. 19 миллион халқымыз бар. Біздің басқа жолымыз жоқ. Тек қана цифрлық технология арқылы жаңа бақылауымыз керек жерлерімізді. Сонда тиімді болады. Жақсы, енді мына ауылдық аймақтардың негізгі мәселелеріне де тоқтала кетсеңіз, енді жер жерді аралап жүресіз, және осы мына жер жөнінде комиссияда да талай белсенділер, қоғам белсенділері қатысты. Тағы да әлі қоғамның назарына ілінбей жатқан қандай мәселелер бар екен? Енді жалпы ауыл мәселесін дұрыс көтердіңіз, өйткені бұл жерде біз мына осыдан 2011 жылы менің есімде ауылдың тұрғындары бізде 45% болатын. Қазақстанда 45%. Қазір 41.5%-ға кепті. Екі жылдың ішінде 19 жылы, 20 жылдың ішінде 750 мың адам ауылдан қалаға көшкен. Егер де ауылдың жағдайы дұрыс болатын болса, қалаға несі бар олардың бәрі көшіп? Дұрыс айтасыз. Жағдай төмен. Ауылда мысалы мынандай статистика бар, мына күнкөрісі төмен отбасылар бар ғой. Олардың саны қалаға қарағанда 2.5 есе ауылда көп.
енді тағдымына да мысалдар бар. Мысалда ауылдарда бізде 137 жаң емханалар жетіспейді. Фаптар. 381 жаңа білім беру нысандары жетіспейді. 200 педагог жоқ ауылда, жетіспейді. 900-дей дәрігер жоқ. Егер де мына қалаларда 10 мың адамға 56 дәрігер келетін болса, ауылда 16 дәрігер 10 мың адамға. 3,5 есе аз. Сондықтан аурулардың бәрі, осы денсаулықтың мәселесінің бәрі ауылда шығып отыр ғой. Біз мына жерде бұнда бір өзіміз бұл мәселе біз сенатта қарғанбыз. Мәлен Сабытханович Ашымбаевтың тапсырмасы бойынша, біздің спикеріміздің тапсырмасы бойынша біз арнайы парламенттік талқылау өткіздік. Сонда бәрін талдадық. Статистиканың аяғына дейін жетіп, оның ішінде статистикамызда өздеріңіз білесіздер қалай болатын, қалып тұратын. Соның шындығына жеткенде біраз цифрлар да ашылды, сонда біраз мәліметтер. Өзіміз сауалдама өткіздік ауылдарда. Осы ауылдың халқы, жастар арқылы, студенттер арқылы, онлайн арқылы. Сонда ауылда қандай ең үлкен мәселе деп соң сауалдама берген азаматтарға жауаптарын қарайтын болсақ, бірінші мәселе жұмыссыздық дейді. Өйткені жұмыссыздық көп қой. Екінші, тағы да бір бұл жерде еске ұстайтын мәселе, сол сауалдамаға жауап берген азаматтардың 40%-ы егер де жұмыс болмайтын болса дейді, біз ауылдан қалаға көшеміз дейді. Амалсыздан көшеді. Урбанизация процесі деген осы. Әрине. Сондықтан осындай мәселелер бар. Сондықтан бұл жерде енді ары қарай саратымыз ұсақ, мына беріліп жатқан ақша қазір елбасының тапсырмасы бойынша ауыл ел бесігінің өте жақсы бағдарлама ашылды. Соның арқасында біраз өзгерістер бар. Бірақ берілген жаңа қаражат әлі де болса аз. Уақытында осы мәселенің бәрін шешу үшін біздің есебіміз бойынша жаңа 5 жылға 900 миллион теңге беретін болса ауылдық аймақтарға. 9 емес, ең аз дегенде 2 триллион болу керек. Екі есе көбейтуіміз керек қаржы. Ал енді тағы да мына ОСР мемлекеттердің сарапшыларын алып, ол жерге тартып, олар өзі бір сараптама жасады. Осы біздің ауыл ел бесігінің сервисінің жұмыстары бойынша. Олардың тәжірибесі бар ғой, дамыған елдердің өкілдері ғой. Сонда бұлар айтады, сіздердің бір осал жерлеріңіз дейді бұл жерде. Сіздер мына жоғары жақта кабинетте отырып алып, министрліктің кабинеттерінде шешім қабылдайсыңдар дейді. Мына ауылға не істеу керек деп. Ол дұрыс емес дейді. Жергілікті азаматтардың өзі шешу керек дейді. Не істеу керек, қандай мәселе бар, өздері шешу керек. Ол жоғары жақтан олар деді, кабинеттік шешім дейді. Кабинеттік шешім бұл жерде болмайды деп отыр. Соған байланысты енді қазір мына әкімдерді сайлайтын болсақ, ел президентіміздің бастамашылығымен оның бәрі алдында келетін болса, меніңше әкімдердің қазір өзі де өзінің бюджеті пайда болатын болды ғой. Әкімдер өзі шешу керек, халық сол жерде өздері шешу керек. Сонда берген ақшаның бәрі өте тиімді болатын болады болашақта. Біраз мәселені шешуге болсын деп. Жақсы. Енді мысалға осы кейбір өңірлерде, әсіресе мына телеарналардан, ақпарат құралдарынан көріп қалып жатамыз, осы соңғы кездері пайда болды. Мына жер дауының мынандай бір мәселесі бар. Мысалға әкімнің шешімімен шығып қойған жер берілген, бірақ сол кері қайтарып жатыр дейді қазір. Неге десеңіз, ол аукцион арқылы өтпеген. Аукцион арқылы өтпегеннен кейін оны мемлекет қайтадан өзіне қайтарып алып, қайтадан жер беру жаңағы барысын өткізу керек деген бір талаптар қойылып отыр дейді. Бұл өзі заң бойынша қалай реттелген? Әкімге де рұқсат беріле ме? Жаңағы аукционмен де екі тәсілмен де беріле ме жер өзі? Енді бұл жерде мен оны нақты қарауымыз керек. Өйткені ондай мәселелер көп емес қой, бірақ бар. Кейде көтеріліп отырады. Енді ол әкімдер де босаң көтермейді. Оны тексеретін адамдар бар қазір жоғары жақтан. Әрине. Сондықтан әрине ол жерде егер де қате, бұл деген сөз аукцион өткізгенде қате жіберіп деген сөз. Қатесіз шешіліп деген сөз. Содан халық арыз жазғасын қайтарып отыр. Енді солай шығар деп ойлаймын мен өзім басым. Жақсы, жақсы. Сосын тағы да қоғам белсенділері көтеріп жүрген әлеуметтік желідегі бір мәселенің біреуі, мына банктер кепілдікке алған жерлерді мемлекеттің меншігіне қайтадан қайтарып алу керек деген бір мәселе көтеріліп қалады. Оқтын. Бұған сіздің көзқарасыңыз қандай? Енді бұл жерде банктер қазір бар ондай мәселе. Мысалға кейбіреулер мысалы банкротқа ұшырап қаншама жаңағы гектар жерді кепілдікке қойып сөйтіп жаңағы несие алып содан кейін банкротқа ұшырап қалған, сол үшін жаңағы оның бәленбай гектар жерін мысалға тартып алған. Біріншіден осы бір сараптама көрсең, сол неге банктарға кепілдік берген жерлердің өзінде заңсыздық бар. Біріншіден сол жерде мына жердік үлестер бар ғой әрбір азаматтың. Пайлар, үлестер. Банкқа заң бойынша, жер кодексі бойынша егер де банкқа кепілдік бергенде солармен келісу керек еді. Ең о бастама басшылары, жаңа айттым ғой, біздің
агрохолдинг башлары олар менен келишпеген, компаниялардын башлары өзү кое салган. Энди азыр мына карапайым калкка обол сеп отурмуз. Заңсыз сеп отур. А мына кимде банктарды оңолатын какысы жок. Бул заңсыз. Негизи какысы жок. Эгер ол сурап көрөт заң боюнча. Сенин мына өлөскөлөр менен келишим бар мы, жок па деп. Сонун осындай шу дау болот. Ал энди жалпы мына жерде де азыр мына жаңа заңда биз азыр карап отурмуз. Келип жатыр го, бизге келди азыр. Сонун сараптама жасайбыз, ол жерде киргиземиз осы өзгөрүштөрдү. Осы маселелерди талкуу кылабыз. Осы маселелер боюнча. Үчүн бул өзөктү маселе азыр. Алинерди осу көтөрүп жүргөн маселеси. Ону биз жер комиссиясында карагабыз. Мында бир чечимдери бар. Жакшы. Онда Акылбек ага студиябызга келип, мына көрүлмөлөрдүн жана өзүбүздүн барлыктарыбыздын сурактарыбызга жооп бергениңиз үчүн сизге шынайы алгысыбызды жеткиребиз. Осы менен кадырменди агайын, кабарыбыз аякталды. Ар маселенин аныгын айта билейик. Сау болуңуздар. Рахмат.